Достар, біздер қазір Шақа ауылының балаларға арналған ойын алаңында жүрміз. Көріп тұрғандарыңыздай, балалар ойын ойнап жүр, және де ар жақта біз артқы фонда футбол алаңы, ол жерде балаларымыз өздерінің жазғы демалыс уақыттарын керемет өткізіп жатыр. Сенің есімің кім? Аяна. Аяна. Сен нешінші сынып оқисың? 3-ші. Керемет. Қалай саған осы Шақа ұнай ма ауылың? Иә, ұнайды. Өте керемет. Мұнда ойын алаңдарын өте әдемі екен. Балалар бос уақыттарын жақсы өткізіп жүр екен, иә? Керемет. Біздің осы мында жерде бізде кітапхана бар. Кітапханаға барасың ба? Иә, барам. Керемет. Ол жерде біздің кітапханашы апайда балаларға арналған керемет кітаптар бар. Алып, қарап оқысам болады, иә? Біреулерге сәлем жолдағың келе ме? Иә. Кімге жолдағың келеді? Камераға қарап жолдай ғой. Білмеймін, кімге? Жарайды. Керемет. Сендердің аттарың қалай, балақайлар? Әлімжан. Әлімжан. Сен нешедесің? 7-де. Керемет. Ауыл ұнай ма саған? Қалаға көшкің келмей ма? Неге? Ауылда керемет, әрі сендер жақта мында үлкен орман бар екен, иә? Вообще күшті ауыл деген ғой. Иә? Мына мощный поле. Мына жақсы көп адам ойнайды, үлкен адамдар келеді. Шоқтаудан, қорттан балалар келеді. Потом зорларды жеңеміз. Иә, өте керемет. Давайте ішіне кірейін, сосын ішінде әңгімелесейік, иә? Давай. Осында тұрасыңдар, осында оқисыңдар, иә? Или жазға демалысқа келген жоқсыңдар ма, қала жақтан? Иә, мұнда оқисыңдар. Керемет. Мектептерің қалай, жақсы ма, апайларың жақсы ма, мұғалімдерің? Иә. Будандық кітапхана деген канал. Мен оны кімдерге? Гүлбану апайларына жіберем ссылкасын, сосын ол кісі ауылдың чаттарына жіберіп, айтады бүкіліне таратсын деп. Сосын обязательно айтам, осы күні болған балаларға көрсетсін деп. Жақсы ма? Керемет. Ешкімге сәлем жолдамайсыңдар ма, балалар? Ешкімге сәлем жолдағыларың келмей ма? Мен ағама, Газук деген, Ғазиз деген ағама, салам алейкум. Керемет. Жақсы, онда балалар ойындарын жақсы өтсін. Достар, біздер қазір Шақа ауылының мектебінің жанында тұрмыз. Ендеше мектеп ауласына кіріп, мектеппен танысайық. Жалпы мектеп бізде 2 қабаттан тұрады екен. Негізі мектептің аумағы өте үлкен. Мына жаққа баса назар аударсаңыздар, бұл жерде жаңағыдай оқушылардың құстарға жасаған ұяшықтары, сонымен қатар отырып жаңағыдай демалатын орындары өте әдемі, және де өте сондай жасыл, желекті аула екен. Әр ауылға барған сайын біз ауылдың ішінде мешіт немесе намазхана болса, сол жерден аттап өтпейміз, ешқашан кіреміз. Сондықтан сіздерге де Шақа ауылының мешітін көрсеткім келеді. Барлық мешіттердегідей мына жерде ер адам мен әйел адамның намаз оқу кестесі, қалай дұрыс киіну керек, сол көрсетілген. Мына жақта ер адамдарға арналған бас киімдер мен әйел адамдарға арналған орамал және де киім іліп, аяқ киім шешетін орындар бар. Білуімше, бұл мешіт ауыл адамдары мен тұрғындары мен жанашырлардың қаражатына салынған мешіт. Бұған ерекше бір бөлек проект заказ бердік. Бұған проект жасады. Ол проекттің бәрін, мешіттің де проектісін, күмбездің де проектісін Арман Айтбаев деген өзі ауылдың ұлы. Өзіміздің ауылдың, осы мектепті бітіріп кеткен бала осы мешіттің де жобасын жасап берді. Күмбезді де ерекшелігі, күмбезді біз ағаштан жасағымыз келді. Өзіміз ағаштың ортасында отырғаннан кейін ерекше, шынымен ерекше. Сондықтан соны қолға алдық та, бұл күмбезді өтірік айтпасам бір 10 айда ма, енді жалпы 1 жылда істедік. Біз бұны жерде жинадық, осы ауылдың азаматтары, жігіттер істеген бәрін. Мынаның ішінде есімде болса, мынандай 3 бұрыштар тұрған 430 ба 470 3 бұрыш бар ма ішінде. Бұл бұлай доп футболмен доп сияқты қарастырылған, иә? Қарастырылған, жоба солай болды. Бірақ 1 миллиметрде шатас болу керек болды бұл жерде. Шатасатын болсаң, үстіңгі күмбезді жерге кимей қалады, жиналмай қалады. Соны өзіміздің азаматтарымыз ауылдың тура миллиметрге келіп тұрып, бәрін жинап,
ағашта сол жерде далада жинадық, болғандан кейін қайтадан оны бұздық, мына жерге әкеліп Қайта жинадық. иә. Оны кранмен әкеліп қоюға ол мүмкіндік болмады. Неге десең, ағаштан жиналғаннан кейін ол сынып кету керек болды мүмкін. Сондықтан сол жерде жинадық та, істеп келтіргеннен кейін бұзып қайталап мына жерге әкеліп қайтадан жинадық. Керемет. Осындай ауызбіршіліктеріңізден айырмасын. Бұл енді мешіттің жалпы салуына атсалысқан азаматтар бәрі ауылдікі, осы елден шыққан кішкентай оқушылардан бастап, қыз баладар, әйел баладар, әжелеріміз де, аталарымыз да бәрі қатысты осы жерде. Керемет. Нақты бір демеуші болған емес. Жан жақтан ақша құйылды, іс басталды. Қаражат жағынан мен сіздерге айтсам, өзім осы жерде басынан бастап аяғына дейін жүрдім ғой. Қаражат жақтан бізде проблема болған жоқ. Керемет. Көлік, материал әкелу, жеткізу деген проблема болған жоқ. Бәрі осы еліміздің азаматтары бәрі телефонда күні түні 24 сағат 7/24 солай болып тұрды. Сонымен жолдас қажы бір келіп кетті. Бірінші жылдың аяғында қабырғасына көтеріліп тұр осы жерде. Уағызын айтып, Құранды оқып, 5 жылдың ішінде бітірсеңдер жақсы деді. Біз Құдайға шүкір 2 жылдан аса 3-ші жылға кеткенде бітіріп жеттік. Керемет. Міне осындайда ел азаматтарының, ел ағаларының, жалпы ауылда тұратын адамдардың біріншіден патриотизм көруге болады. Патриоттық сезімдері жоғары деңгейде. Яғни өздерінің туған жерлерін, елдерін сүйгені соншалықты ешқашан аянбайды екен. Мен сіздерге мынаны үшін істеп беремін деп кетті. Керемет. Болған кезде шақырыңдар деп. Сосын сөйтіп отырып, біз енді ішкі отделкасын жасардың алдында қысқа таман есімде бар, декабрь айында ол баламен хабарласып едік. Біз осылай болып қалдық, енді отделка жасау керек, қалай қарайсыз айтып едіңіз ғой дедім. Болды деді, алып кетіңдер мені деп. Алып келдім өзім. Молодец. Осында жатты, осының ішінде қонып жатты. Қасына 3 жігіт қойдым. Үлгермейді подсобниктер, көмекшілер. Күні түні өзі түнде істейді, ұйықтайды, тұрады, күндіз істейді, түнде ұйықтайды. Осылай где-то 2 жұма ішінде ме осының бәрін бітірді де. Мықты. Бағасы қанша деп едім, керек жоқ ештеңе деп. Жарайды, үлкен сауап істеген ғой, сауаптан еңбек істегеннен кейін, бала шағасы болғаннан кейін, анандай жағдай болған, біз ақшасын да бердік, қойын да сойып, етін де бәрін салып, үйіне апарып бердік. Сондай бір ерекше азаматша болған деп кеттім осының үшін. Керемет. Бір нағашы қарындасым қайтыс болды ковидтен 19 жылы. Екібастұзда тұрған. Өзі қайтыс болды, тұрмысқа шықпаған, 33 жасында, 40-на жетпей мамасы қайтыс болды. Соның қайғыны көтере алмай сөйтіп отырып, мен нағашыларым зейнетақы қоры бар екен жиналған, 1,5 миллион. Соны нағашы апаларымды алып айтты, сендер балалар әйтеуір осыдан жүрсіңдер ғой, мешітке жаратыңдаршы деп. Сосын алып енді ортаға салып, оны әңгімелерді ортаға саламыз, ақылдасамыз, не істейміз деп. Енді қыз бала ғой, давайте бір шырақ алайық деді сосын біреулер. Бұны іздеп біздің Қазақстанда сол кезде 1,5 миллион мың айтып тұрады екен. Сосын жігіттер шықты, давайте біз Қытайдан алып береміз соны, арзандау болады деп 700 мыңға тапты. Енді ар жағында 800 мың қарып тұр, оны не істейміз? Али имамымыз мұнда елге келіп басқан сол кезде кесіп қойдық қой. Сосын ол кісіге білдіртпей, ол кісіге қаржылыққа жолдама алдық. Ол кісі білген де жоқ. Дәл осы ресми түрде осы ашты салтанатты түрде болған кезде сол кісіге соны бердік. Айтарға сөзім жоқ. Ол кісі жылап берді ғой жерде. Мықты. Сонда сол нағашы қарындасының ақшасын екіге бөлдік. Біреуін имамымызды неге жолдамасын алып бердік қаржылыққа. Екінші жартысына міне осы жақты алып қойдық. Артынан енді әрдайым Құранға қосып отыратын қаншама сауап нәрсе дүниеден өтіп кетсе де қаншама сауап нәрсе жасап кетті ғой. Бұның өзі керемет. Мықты екен. Есімім Бағыстар Касымов Дәулетханұлы болады. Осы елде, осы екі елді мекенде туып өскен. Қазіргі таңда Бесқарағай орман шаруашылығында бас орманшы болып істеп жатырмын, Бесқарағай филиалында. Осы орман шаруашылығында істеп жатқанына бір 20 жылдан асып кетті. Осы елімізге қызмет етіп, елімізге енді шама келгенше қолдауды жасап жатырмыз. Бүкіл Қазақстанға жыр болған Астананың ертісі осы шақада да бар екен. Соны барып бірге көрейік. Толқындай тулаған тынымсыз күндерім ай, сынаптай сырғып жатқан
еске алатын болсақ, бұл тарихи бір жағдай деуге болады енді. Еліміз құлдыраған кезде бізге де тиме деуге болмайды, тиіп кетті. Осы жерде кезінде үлкен бір ағаш өңдеу комплексі болған. Бұл соның орны, иә? Үлкен комплекс болды бұл жерде. 2 қабатты болды бұл жерде. Ағаш астында жуылады, үстіне көтеріледі, сосын кесіледі, өңделеді, тақтайын шығарады. Оның ішінен опилка бәрі шығарады. Оларды бір бөлек, мусорын бір бөлек деген сияқты сондай бір үлкен бір керемет комплекс болып еді енді. Содан кейін құлдырағандан кейін елдің бәрі жаңа тай басқан бала сияқты болды ғой ол кезде. Қиыншылық болған кезде бұлар бұзылып қалды деуге болады. Ай сайын сол кезде мен бала кезімде есімде бар, осы жерде 1000 кубометрге дейін ағаш ай сайын өңделетін. Алланың берген сыйы осы ағашымыз бар. Ол ағашты тек қана ұрлау емес, кесіп тастау деген кезде кейбір адамдар түсінеді, біз ұрлаймыз, оны кесеміз деп. Оны жылдық істейтін жоспарлы жұмыстары бар. Мал шаруашылықта сияқты, мысалы, бордақылау, бөлу керек, ауруы болады, құлағаны болады, сынғаны болады деген. Соның бәрін сондай жұмыстар жасау керек, оның бәрін өңдеу керек, терең өңдеу керек, халыққа соны жеткізу керек. Бір ағаш өңдеу ғана емес, ол жерде менде бүршік өңдейтін цехымыз бар. Жылдық осы жерде бір сұраныстар болады, дәнін алу керек, сосын оны егу керек. Оны еккеннен кейін 2 жыл өсіргеннен кейін оны қазып алып қарағай ішінде ана жанған жерлердің бәрін өсіріп қайтадан салу керек. Сондай үлкен бір жоспарлы жұмыстар бар. Соны бітпей болсын бір үлесімізді елге қосайық деп мен де жеке меншік түрінде осы жерде жұмыс істеп жатырмыз. Қазір қызығушылық көрсетсеңіздер, барайын көрсетейін сіздерге қалай бәрі жұмыс істейтінін. Сағым боп көрінді, алыстан мұнарланып, өзіңе жете алмай адасып жүрген. Мынау осы қалдығы, иә? Иә, бұл өте бір қалай деуге болады. Өте бір ауыр жұмыстың бірі. Неге десеңіздер, мысалы 100 килограмм шишка жинап алсақ, оны өңдеген кезде оның ішінен ұрығы шығатыны 100 килограммдан 1 килограмм. 1%. 1% ғана, иә? 99%-ын біз батырып тастаймыз. Сондықтан бір қымбат бір жұмыстың бірі. Сосын мынандай, мысалы, мына мусор болып қалса, бұл бүршікті ары қарай неге қолдануға болады? От жағуға. От жағуға, иә? Аққулықтар көп келеді маған жерде. Қапшықпен алып кетеді, тамыздыққа жағуға отыма. Машинамен келіп алып кетіңдер деймін. Адам брикет жасауға болады. Конечно. Топливный брикет деген естігендерің бар шығар, мысалы. Иә. Кәдімгідей брикет түрінде болады, әдемі, ыңғайлы, от жағуға, тамыздыққа дәл деген. Осы жерде бір 30 тоннадай жатыр қазір. Өңдеу керек. Иә, біздегі сол ғой, қаншама не бар? Қиыншылықтар болады. Қиыншылықтан бұрын, мысалы, Қазақстанда ресурс көп. Жер асты қойнауы, жер үсті қойнауы көп, бірақ өңделмейді. Ол өзімізде өңделмейді, сырт жақта өңделеді, өзімізге 2 есе 10 есе қымбатқа келеді. Ал егер өзіміз істейтін болсақ, ол өз деген. Сонда сұрағаным бірақ бұл ойыныз тастамаңыз күшті. Жүргенім ай, ауылға жүру десем, менімен барасың ба? Сонда әрбір сағат сайын барабандар 20 минут айналдырып отырады. Ана ішіндегі бүршіктер ашылады. Ашылғаннан кейін арасынан дән түсіп отырады. Дәндерін жинап аламыз. Сонда 1 сутка бойы осыны кептіреді. 1 суткадан кейін алып түсіреді. Мынаның бәрін далаға шығарып лақтырып тастайды. Үстіне қайтадан жаңа бүршіктерді салып отырады. Осындай бүршік өңдеу цехы осындай болып тұр. Сізде неге басталды? Сонда күзде басталады? Күзде қазан айынан кейін где-то 10-на қарай басталады. Күн суытқандан кейін. Онда сол кезде келіп кетеміз сізге. Көреміз. Қазан аяғына қарай, қараша қарай келсеңіздер, процесс жүргізеді. Куә боп өмірдің ағы мен қарасына, бірде бар бірде жоқ, сабылып қалың адам жүреді тынымсыз бәсеке арасында. Ауылға жүру десем, менімен барасың ба? Куә боп өмірдің ағы мен қарасына, бірде бар бірде жоқ, сабылып қалың адам жүреді тынымсыз бәсеке арасында. Года общий стаж. Это вот от деда начиная Рамазана, и у них вот. Неде, орманда или? Орман шаруашылығы. Аның үстінде еще қанша бар.
каждый год какая-нибудь династия готовится. Құрметті көрермендер, бүгін біз Шақа ауылдық округіне келіп отырмыз. Шақа ауылдық округінің тынысын сіздердің назарларыңызға ұсынып отырмыз. Қонақ ретінде біз келіп отырмыз, сіз бізде осы үйдің хозяйыны болып тұрсыз ғой. Осы округтың әкімі Марат Қалабаевич. Марат Қалабаевич, халық саны қанша сіздерде? Қош келдіңіздер. Бізде халық саны где-то Шақан өзінде міне 400-ден аса бар, 500-ге таман адамдар бар. Және бір ауылымыз бар, Шоқтал дейтін, 100-ге таман адам бар, 100 адам. Сонымен бір 600 адамдай болып қалады Шақада. Бәйімбетте қазір? Бәйімбет как населенный пункт жоқ, бірақ 2 семья тұрады. Но 2 семья міне жұрда көшейін деп отыр, жинап отыр. Сонымен Бәйімбетте бізде адам қалмайды. Лесничество қалады, Ертіс орманының филиалы лесничество. Сол. Жұмыссыз адамдар бар ма? Жұмыссыз адам жоқ деп айтуға болады. Бәрі жұмыс істейді. Ертіс орманы осында. Градообразующий предприятие Ертіс орманы осында жұмыс істейді. Мектеп, акиматымыз бар. Және лесопитойнты көрдіңіздер, сонда жұмыс істейді. Жұмыссыз адам жоқ. Негізі бар ғой, бүгін сіздердің ауылдарыңызға келіп, өте сондай таң қалып отырмыз. Неге десеңіз, сіздерде патриот сезімі дамыған адамдар өте көп екен. Мен осы ауыл үшін дегендей, осы халық үшін дегендей, міне мешітті қалай салғанын естідік. Және де питомникта қандай адамдар керемет жұмыс істейді. Енді директор Ертіс орманы сіздердің именно керемет адам. Барлығын бізге көрсетіп берді. Өте ризамыз. Өте ризамыз. Енді материалдарымыз бүгін өте керемет шығады деп ойлаймын. Өзіңіз тағы қандай бізге ақпарат бере аласыз? Не айтқыңыз келеді? Енді жаңа дұрыс айттыңыз, ауылда адамдар енді жақсы бізде, патриот сезімдері бар. Жаңа айтқандай мешітті өзіміз енді 3 жыл салсақ та, енді қыста тоқтайды ғой жұмыс, енді жазда салсақ та, өз ауылдың жігіттерін жүгіріп бәрі, өздері қаражат жинап, спонсор тауып, өйтіп солай мешітімізді салып алдық. Жақсы. Қазір енді бір жастарда ой бар, енді бірінде столовый салуға мешітке. Енді пока оған кішкене тұрып қалдық, кішкене жұмыс басында бастадық, қазір енді көріп жатырмыз. Енді ойда бар енді. Енді бастысы мақсаты бар. Мақсаты бар, ой бар, саламыз дегендей. Енді міне былтырдары міне асфальтымыз салынды көшеге, енді бір шақырым 100 метр. Енді тағы асфальтқа салынса ма деп отырмыз енді. Асфальт салынса, халық ақырындап енді келіп жатыр, азайып қалды, халық кетіп қалды. 90-шы жылдары міне 2000 жылдары халықтар көбі кетіп қалды. Жұмыс орындары жетеді, бірақ жұмыс істейтін адам болмай жатыр бізде. Лесхозда вакантный орындар көп. Специалисттер керек. Жұмыс бар. Жұмыс бар. Соған міне қазір енді қандастар келіп жатыр. Шамалы, но келіп жатыр ақырындап. Жұрдан бір семья келді. Жұмысқа помощник алынды Баймескі лесничествоға. Сол енді сол жақтан келеді ме деп күтіп отырмыз. Қазір 3 семьямен де переговоры ведем. Келетін ойдары бар енді, но пока конкретно келеміз деп айтқан жоқ. Сол ауылымызды по возможности енді таза ұстаймыз деп ойлаймыз. Жинап, тазалап, енді сами понимаете, бізде биржаға кісілер жоқ, безработныйлар жоқ. Сонымен кішкене жинауға проблематично, конечно. Ну, справляемся, стараемся. Таза, ауылдарыңыз таза. Сонда қоқыс, ештеме көрген жоқпыз негізі. Ол жағы бізде де халық сонша мусор тастамайды, балалар болмаса былай. Атақ қауыл, халық. Мектептің алдында асфальт салынып тұр. Мешіттің алдында асфальт салынып тұр. Қалай салдыңыздар оны? Енді основной дороганы салғанда, трассаны салғанда асфальтобетон салды, фирма асфальтобетон. Их попросили, халықтың осы ауылдың жігіттері барып, сөйлесіп, директор школы барып, солармен сөйлесіп, попросили, сөзге тұрған жоқ, молодцы, салып берді, соларға рахмет. Мектептің алдына асфальт салып берді. Енді мешіттің алдына, енді көшеде фирма асфальтобетон деген фирма ауылдың ішінде асфальт өткізді. Солармен сөйлестім, өзім барып, попросил. Рахмет жігіттерге. Екеуіне де бір фирма салды, е? Жоқ, анау асфальтобетон, жоқ, анау Аза, фирма Аза. Мектептің алдына салды фирма Аза, а мұнда асфальтобетон фирма. Керемет. Спонсорлық көмектері қандай керемет? Және Аза бізде, Аза дедік, енді Азаны айтып кетуге тағы бір болады. Мешіт салғанда Аза
800 мың ақша берді мешіттің төбесін жабуға деп. Оған тағы бір рахмет енді действительно мешітке. Керемет. Социальный жұмыстар мәселен жоқ, малый мужчина деген жоқ. Бәрі жұмыс істейді, бәрінің жағдайлары жаман емес деп ойлаймын. Керемет. Керемет. Өте ризамыз сіздерге. Сұхбатыңыз үшін рахмет. Рахмет сіздерге. Ал дәл қазір біз Шақа ауылының медициналық пунктінің қасында тұрмыз. Бұл жаңадан салынған медициналық пункт, және де ауыл адамдарына өз қызметін көрсетіп жатыр. Менің осы саяхаттан алған әсерім осы Шақа ауылдық округінің тұрғындарының патриоттық сезімі. Достар, менің осы саяхаттан алған әсерім бұл Шақа ауылының тұрғындары кемпірқосақты радуга дейміз ғой, соны кез келген уақытта көре алады. Ол үшін олар көшет отырғызатын жерге барып, сол жердегі көшеттерді суару сәтін тамашалайтын болса, өте керемет кемпірқосақты көреді. Достар, бүгінгі біздің түсірілім күніміз аяқталды. Өте керемет әсер алдық. Ең бір ерекшелігі, маған өте қатты ұнағаны түсірілім соңында осы ауылдың өмірінің, Шақа ауылдың өмірінің сан алуандығы. Өте керемет. Ауылда ауыл тірлігінің қыс қайнап жатуы, адамдардың мейірімділігі. Баурап мен алғайсың, қадірлім нұр ойнаған, дидарыңнан еріксіз таң алдырған, сабыр салған